Республикалық біз біргеміз акциясына мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент қызметкерлерде қолдау көрсетті. Олар Нұр Отан партиясымен бірлесіп қаладаға 50-ден аса көмекке мұқтаж отбасыларды азық-түлікпен қамтамасыз етті. Игілік жолындағы қайрымды іс жалғасуда. Республикалық біз біргеміз акция саясында көмекке мұқтаж 5000-нан астам отбасы тегін азық-түлікке ие болған. Акция күн сайын жалғасып жатыр. Бүгінде көпбалалы отбасылар мен тұрмысы төмен жандарға мүмкіндігі шектеулі және жалғыз басты тұрғындарды азық-түлік жиынтығымен қамтамасыз етті. Оның ішінде күнделікті тұтынатын тағамның барлық түрі бар, яғни шай, май, қант сынды қажетті тағам түрлері. Бүгінгі таңда мемлекеттік қызмет істері агенттігінің павлодар облысы бойынша департаменті біз біргеміз акциясын қолдап, қазіргі таңда волонтерлер қатарына қосылып отыр. Бұл жағдайда өте бір қуанышты жағдай деп айтуға болады, себебі қазіргі дистанциялық жұмысқа көшкен әртүрлі ұжымдар дәл осы сәтте біз біргеміз акциясын волонтер ретінде қолдауға әбден үлкен мүмкіндіктер бар. Сондықтан департаментке өзіміздің филиалдың атынан, жастардың атынан, волонтерлер атынан, халықтың атынан алғысымызды білдіреміз. Мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент ұжымының 7 қызметкері акцияға қатысты. Басқа ұйымдарға үлгі ретінде департамент мамандары көмекке зәру 15 отбасыға азық-түлік жәшігін өз тараптарынан табыстады. Жас Отанмен бірге біз 15 отбасына азық-түлік жиынтығын жинауға шешім қабылдадық. Бүгін біз мүгедектер, көпбалалы отбасылар, балалар бар жалғыз басты аналар, жалғыз басты зейнеткерлер сияқты санаттағы адамдарын тұрғылықты мекен жайына барып, азық-түлік жиынтығын таратамыз. Азық-түлік жиынтығына ие болғандардың бірі көпбалалы ана Ботагөз Ысқақова. Ол балабақшада тәрбиеші болып жұмыс істейтін. Карантинге байланысты үйде отыр. Қиын қыстау кезеңде азық-түлік әкелген еріктілерге алғысын білдірді. Біз көпбалалы отбасымыз. Осындай акциядан біз осылай продукт алып отырмыз. Көп рахмет сіздерге. Карантин уақытында бізді ұмытпағандарыңызға. Тегін азық-түлікпен қамтылған отбасылар разы. Бұндай қайырымдылық шарасы алдағы уақытта да жалғасын табады. Бақтынұр Бисенбайқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.